Астананың іргесіндегі жер телімдеріне қатысты дау шарғылар мен соттасулар премьер-министрді де алаңдатқан. Президенттің тапсырмасымен елорданың аумағын кеңейту жұмысына жерді өз еркімен иемденгендер кедергі жасауы мүмкін. Сондықтан оларға шара қолдану керек, деді Серік Ахметов. Вообще по недопущению самозахвата. Жер телімдерін жұрттың өз еркімен емденіп кетулеріне жол бермеу керек. Емдену жайттарын төтенше жағдай ретінде қарастырыңыздар. Әсіресе оңтүстік және солтүстік Астанада бұл мәселе ерекше назарда болу керек. Төтенше жағдай Астананың өзінде қалыптасқан. Махаббат тұрғын үй кешенінің тұрғындарын сот жалға берілетін пәтерлерді өз еріктерімен басып алған деп таныған. Енді 60 отбасынан тұратын төтеншелер күн сайын пикет ұйымдастырып шенеуніктердің мазасын алуда. Нас выселяют из жилого помещения. Күніне бір адамнан парламент алдына шығып жүрген махаббат тұрғын үйін емденушілер әлі де өздерінің үйлерінде қалатындарына үміттенеді. Премьердің сөзінен кейін Астана іргесіндегі бірнеше ауыл тұрғындарынан да маза кететін секілді. Серік Ахметов төтенше жағдайда тұрғындарға қандай шара қолданылатынын әзірге кесіп айтпады.